Құрметті көрермендер, Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің 19-24 қазан аралығында атқарған жұмысымен танысып алыңыздар. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев пен қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевтың қатысуымен қарулы күштер қатарында жемқорлықтың алдын алуға арналған кездесу өтті. Қорғаныс министрі агенттікке кәсіби қолдау, тәжірибелік көмек және ынтымақтастық үшін алғысын білдіріп, министрлік пен қарулы күштер қызметінде жемқорлықтың алдын алудың маңызды рөл атқаратынын атап өтті. Кездесу қорытындысы бойынша тараптар жергілікті әскери басқару органдарына жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізу туралы бірлескен бұйрыққа қол қойды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы Солтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапарымен барды. Ведомство басшысы ең алдымен Тайынша ауданындағы Келлер ауылына ат басын тіреп, ауылдағы ашық әкімдік фронт кеңсесінің ашылуына қатысты. Сондай-ақ өңір басшысы Құмар Ақсақаловтың қоғам бизнес қауымдастық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің қатысуымен өткен кездесуде агенттік төрағасы органның қызметімен заңнамалық бастамаларымен таныстырды. Сапар барысында Петропавл қаласындағы шаруаларға елу мемлекеттік қызмет көрсететін агрокөмек сервистік орталығының ашылуына қатысып, Жамбыл ауданындағы бірқатар әлеуметтік маңызды нысандарға барды. Жалпы агенттік төрағасы облыстың 4 ауданына барып, 3 құрылыс нысаны мен 6 сервистік әкімдік пен Петропавл электротехникалық зауытының жұмысымен танысты. Агенттік төрағасы Алик Шпекбаев Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасының Қазақстандағы тұрақты өкілі Якуб Беришпен кездесті. Кездесуде аталған ұйымның 2021-2025 жылдарға арналған елдік бағдарламасының аясында жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бойынша ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Өз кезегінде халықаралық ұйым өкілі ведомстваның қызметіне жоғары баға беріп, тараптар ұзақ мерзімді серіктестікті нығайту туралы келісімге келді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысының төрағалығымен агенттіктің 9 айда атқарған жұмысының қорытындысына арналған алқалы отырыс өтті. Отырыста төрағаның бірінші орынбасары Олжас Бектеновтың агенттіктің 9 айдағы жұмысының негізгі нәтижелері туралы баяндамасы, сондай-ақ Ақтөбе, Қарағанды және Түркістан облыстарындағы аумақтық департамент басшыларының есептері тыңдалды. Есепті кезеңді қорытындылаған агенттік төрағасы алдағы негізгі жұмыс бағыттарын белгіледі. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидатына сәйкес агенттік төрағасы Нұр Сұлтан қаласы мен Ақтөбе, Павлодар, Маңғыстау облыстарының тұрғындарын онлайн режимде қабылдап, олардың шағымдары бойынша аумақтық департамент басшыларына тиісті тапсырмалар берді. Агенттіктің аппараттық кеңесінде СК формацияның басқарма төрағасы Ерхат Есқалиевтің жемқорлық тәуекелдерін сыртқы талдау қорытындылары бойынша агенттіктің ұсынымдарын орындау туралы есебі тыңдалды. Антикор ұсынымдарына сәйкес компанияның ішкі бизнес үдерістері қайта пысықталып, әкімшілік шығындарын оңтайландыру арқылы 239 миллиард 7 миллион теңге үнемделген. Сондай-ақ кеңесте Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры Ғалымқайыр Мұтанов нормативтік құқықтық актілердің жобаларына жемқорлыққа қарсы ғылыми сараптама жүргізетін сарапшыларды конкурстық іріктеу кезеңдері туралы баяндады. Кеңес соңында агенттік төрағасы спикерлерге тиісті тапсырмалар берді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет адалдық алаңы жобасымен бірлесіп, СК фармация қоймаларындағы дәрі-дәрмектер мен медициналық бұйымдарға мониторинг жүргізуді жалғастыруда. Осыған орай агенттік төрағасының тапсырмасына сәйкес агенттіктің және оның аумақтық департаменттері басшылығының белсенді қоғам мүшелерінің қатысуымен СК фармацияның Нұр Сұлтан, Шымкент қалалары мен Алматы, Атырау, Ақтөбе, Павлодар, Маңғыстау, Солтүстік Қазақстан облыстарындағы қоймалары тексеріліп, бірқатар кемшіліктер анықталды. Ол бойынша тиісті тапсырмалар берілді. Түркістан облысында өңір басшысы Өмірзақ Шөкеевтің және Маңғыстауда облыс әкімі Серікбай Тұрымовтың төрағалығымен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі өңірлік комиссияның отырыстары өтті. Онда аумақтық департамент басшылары атқарылған жұмыстар туралы баяндап, облыс әкімдері мемлекеттік органдарға тиісті тапсырмалар берді. Агенттік алаңында Антикор Лайф жобасының аясында мәжіліс депутаты Бақытбек Смағұлдың, елтірегі іскерлік кеңесінің мүшесі Жазира Дүйсенбекованың, болашақ халықаралық бағдарламалар орталығының президенті Айнұр Карбозованың, кәсіпкер Нұрым Құмаровтың қатысуымен тікелей эфирде онлайн сұхбаттар өтті. Антикор Ньюс жобасының аясында агенттіктің биылғы 9 айда атқарған жұмысының нәтижелері туралы стратегия және жедел басқару департаментінің директоры Нұрлан Жақсымбетовтің, басқарма басшысы Қуаныш Мырзағалидің, ашық бюджет жобасының жетекшісі Рахым Ошақбаевтың қатысуымен онлайн брифингтер өтті. Жалпы барлық аумақтық департаменттерде 133 сыртқы сарапшы спикер мен түрлі сала өкілдерінің қатысуымен 168 тікелей эфир өтті. Агенттіктің тегін құқықтық көмек беретін адал көмек жобасының аясында аумақтық антикор орталықтарында 286 тікелей эфир өткізіліп, 113 мыңға жуық адам қамтылды. 10 кездесу ұйымдастырылып, 35 түсіндіру видеоролигі жарияланды. Жоба жетекшісі адвокат Айман Омарова мемлекет басшысының қатысуымен өткен президент жанындағы ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде сөйлеген сөзінде адал көмек жобасы аясында атқарылған жұмыстар туралы атап өтті. Осы аптада аумақтық департамент басшылары мен жергілікті мемлекеттік орган өкілдерінің қатысуымен Алматы облысының Текелі қаласы мен Жамбыл ауданында азаматтарға бір терезе қағидатымен 60-қа жуық түрлі мемлекеттік қызмет түрлерін көрсететін сервистік үлгідегі әкімдіктер ашылды. Агенттіктің Шымкент қаласындағы және Павлодар, Маңғыстау, Шығыс Қазақстан облыстарындағы департаменттері жол активтерінің ұлттық сапа орталығы мен сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңселерімен бірлесіп, қалаудан көшелері мен маңызды жол тораптарын сапасына мониторинг жүргізді. Ол бойынша бірқатар олқылықтар анықталды. Анықталған кемшіліктер бойынша мердігерлерге ұсыныстар берілді. Құрметті көрермендер, сіздер агенттіктің және оның аумақтық департаменттерінің 19-24 қазан аралығында атқарған жұмысымен таныс болдыңыздар. Арнайы жаңалықтар топтамасы экранда көрсетілген агенттіктің ресми сайтында және әлеуметтік желілерінде жарияланатын болады. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.